Құрметті Нәдек ауылының тұрғындары, мына бір айдың ішінде сіздермен екі рет кездесіп, екі ретінде де осындай жақсы іс шарамен кездесіп қуаныштымыз. Ауылдарыңызда бүгін тағы бір үлкен қуанышты жағдай болып отыр. Ол мына ауылдарыңызға, елді мекенге көгілдір отынның жетуі. Өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қолдауымен, Жетісу облысының басшысы Бейбіт Өксібай Исабаевтың Жетісу облысының елді мекендерін газдандыру картасына біздің ауданда 25 елді мекен кіргізілген болатын. Сол 25 елді мекеннің біз 15 елді мекеніне газ тарту жұмыстарын аяқтадық. Биылғы жылы осы 25 елді мекеннің, жаңа тартылған 15 елді мекеннің 12-сі, 13-ін осы жылдың аяғына дейін қосатын боламыз. Жақында ғана біз Ақкент, Абат ауылында газды түгел қостық. Міне, бүгін сіздердің Нәдек ауылында, Сүттай ауылында газ қосу іс шарасына келіп отырмыз. Сондықтан осыны үлкен жаңалық, үлкен қуаныш, құтты болсын. Тұрғындары мен қонақтар. Бұл менің